саламатсыздар ме? Сіздермен бүгін біз өкпе аускультациясын тыңдайтын боламыз. Өкпе аускультациясын тыңдау үшін біз белгілі бір реттіліктерді қолданамыз. Яғни ол пациентімізді белден жоғары шешінуін сұраймыз. Керекті жағдайда демалып, дем шығарғанын сұраймыз. Сонымен қатар жауының арқа тұсын тексерген кезде аускультация жасағанда біз қолын көтеріп тұруды сұраймыз. Сонымен қатар пациент сіз қолыңызды екі жаныңызға түзу түсіріп тіке тұруыңызды өтінеміз. Енді мен аускультация жұмысын бастаймын. Аускультация жұмысын бастау үшін бізге арнайы фонендоскоп құралы керек. Фонендоскопты біз денеге былай беті тегіс тұрғанша, тегіс тұратындай қылып тексереміз. Если тегіс тұрмайтын жағдай болатын болса, ол бізде дұрыс дыбыстар естілмейді. Ал бастаймын. Бірінші бізде кеуде бұғанашын тексеретін боламыз. Басында сәл бұрсам, мінекей. Сол қолмен демеп тұрамыз. Демал, шығар. Келесі жақ. Демал, дем шығар. Демал, дем шығар. Мен неге 2-3 мәрте қайталап сұрап жатырмын? Себебі мен салыстырмалы түрде тексеру үшін. Екінші, бірінші қабырға аралық тыңдайтын боламыз. Бірінші қабырға аралық. Демал, дем шығар. Демал, дем шығар. Демал, дем шығар. Демал, дем шығар. Енді екінші қабырға аралық. Бұған орта сызығымен демал, дем шығар. Демал, дем шығар. Демал, дем шығар. Демал, дем шығар. Енді үшінші қабырға аралық. Бұған орта сызығымен демал, демал, дем шығар. Демал, дем шығар. Демал, дем шығар. Демал, дем шығар. Ал қолымды жоғары көтеріп тұрып. Енді мен қолтық орта сызығын еститін боламын. Басымды айналып жатқан жоқ па? Қолтық орта сызығы. Демал, дем шығар. Демал, дем шығар. Төртінші қабырға аралық. Демал, дем шығар. Демал, дем шығар. Бесінші қабырға аралық. Демал, дем шығар. Демал, дем шығар. Мына жақтан. Демал, дем шығар. Демал, дем шығар. Демал, дем шығар. Бесінші қабырға аралық. Кеуденің алдыңғы бөлігі қалыпты, ешқандай шу естілмеді. Енді мен жауырын үстін тыңдайтын боламын. Жоқ, түсіре тұр. Жауырын үстін тыңдаймын. Демал, дем шығар. Демал, дем шығар. Енді қолымызды айқастырамыз. Бұл айқастыру себебі жауырын сызығын білу үшін. Демал, дем шығар. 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 Демал, демал, дем шығар. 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 Мен өкпеге аускультация процесін жасадым. Енді пациентке кене беруге рұқсат береміз. Кене бер. Өкпеге аускультация жасадым. Енді тыңдаған аускультация жұмыста қорытынды жасаймын. Яғни ол анамнез процесінде қажет болады маған. Өкпеде ешқандай сырыл байқамадым. Яғни
визикулярлы тыныс және қосымша ешқандай шу естімедім. Қорытынды осы. Оны біз анамнез процесінде пайдаланатын боламыз. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет.